Түркістанда білім, бірлік, болашақ тақырыбында ой қазан интеллектуалды ойыны өтті. Зияткерлік сайысқа 7 қатысушыдан құралған жалпы сана 35 команда қатысты. Топты ойын түрінде өрбеген сайыста командалар білім мен біліктілік, пайым мен парасат, тапқырлық пен шапшандық қабілеттері бойынша сынға түсті. Түркістан облысында тұңғыш рет ұйымдастырылған ауқымды шара сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресте білімге жүгінуге, жемқорлықсыз қоғам қалыптастыруға, бармақ басты көз қысты әрекеттерге жол бермеуге үндеді. Түркістан арена стадионында өткен шараның басты мақсаты парасатты қоғамды қалыптастыру, әрбір ел азаматына жүктелген ортақ міндет екенін ұғындыруға негізделген. Ойын мынау жалпыға танымал, негізі кіші форматта өтіп отырады, интеллектуалды түрде нақты сұрақтар, логикалық осы жемқорлыққа қарсы сұрақтар, Түркістанның тарихына қатысты сұрақтар, сондай сұрақтан құралған 7 раундтан тұрады. Екі ерекше раунд бар, ол Түркістанның тарихын білу керек. Жалпы 10 сұрақ қойылады, Түркістан тарихына қатысты, Яссауиға қатысты, қашан құрылғанына қатысты, Түркістан маңайындағы ескі қалашықтар, тарихы терең, сол кең етек жайған тарих, сол бойынша қиын. Сонымен қатар мынау сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат саласындағы да сұрақтар бар. Ұлттық заңнамаға қатысты, шетелдік тәжірибеге, өзіміздегі мынау реформаларға қатысты сұрақтар, сол екі раунд ең маңызды, ең қиын раундтар шығар деген ойдамыз. Өзара бақ сынаған командалардың құрамында Алматы, Қызылорда және Шымкент қалаларындағы жоғарғы оқу орындарының ұжымдары да болды. Сондай-ақ облыс орталығындағы халықаралық оқу ордасының білім алушылары және Түркістан облысына қарасты мемлекеттік құқық қорғау органдарының қызметкерлері, үкіметтік емес ұйымдардың мамандары, кәсіпкерлер мен қоғам белсенділері де қатысты. Жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің департаментінің ұйымдастыруымен болып жатқан ойқазан интеллектуалды шоуына келіп отырмыз. Мен өзім блогерлер командасын басқарып келдім. Шын айтқанда мына Түркістанның 3 жылдық мерекесіне, өркендеуіне өте үлес қосқан, әйтеуір қолдан келгенше жасалып жатқан еңбектерін насихаттау уақытта осы Түркістанды жетілдіру мақсатында жасалып жатқан диплом шоу. Бұл жерде 30 шақты команда келген, барлық басқарма, департамент, университеттерден. Енді шара қазір басталмақ, енді көреміз ары қарай қалай болатынын. Айта кетейік, ұйымдастырушылар білім бәсекесінің нәтижесі бойынша жеңіс тұғырынан көрінген үздік командаларға тайқазан үлгісіндегі әзірленген кубок пен бағалы сыйлықтар және Түркістанның көрікті жерлерін тамашалауға мүмкіндік беретін арнайы жолдамалар әзірлеген. Жомарт Бегімбет, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.